Қайырлы күн ата-аналар, ұстаздар, оқушылар. Бүгінгі сабағымның тақырыбы тор көздерді бояу, түстерді атау, тақ сандар, сандарды тап ойыны. Бұл ойындар ақыл-ойды дамыту ойындарына жатады. Осы сабақты көріп болғаннан кейін ата-ана мен бала каналына жазылып, лайк басып, комментарий жазыңыздар. Тор көздерді бояу ойынын түсіндірейін. Мұнда тор көздерде тік төртбұрыш, үшбұрыш, шеңбер, шаршы көрсетілген. Ойынның шарты бойынша тік төртбұрыш көрсетілген тор көздерді қызыл түспен, үшбұрыш көрсетілген тор көздерді көк түспен, шеңбер көрсетілген тор көздерді жасыл түспен, шаршы көрсетілген тор көздерді қоңыр түспен бояймыз. Баланың жас ерекшелігіне сай бұл тапсырманы уақытпен де орындауға болады. Фигуралардың орнына басқа зат атауларын қолдануға болады. Мысалы, көкөністер, жемістер, тағы басқа зат атауларын қолдануға болады. Ал енді мына тапсырмаға қарай. Мұнда сандар және есептер берілген. Бірдей сандарды табу үшін есепті шығару керек. Ойынның шарты бойынша бірдей сандарды тауып, тор көздерді бояу. Мысалы, 9 саның қызыл түспен, 7 саның көк түспен, 15 саның жасыл түспен, 12 саның қоңыр түспен бояймыз. Есепті шығару арқылы осы сандарды тауып, тор көздерді бояймыз. Тор көздерді бояу ойынның қазақ тілі сабағында қолдануға болады. Мұнда зат есімдерді қызыл түспен, сын есімдерді көк түспен, сан есімдерді жасыл түспен, етістіктерді қоңыр түспен бояймыз. Баланың жас ерекшелігіне сай бұл тапсырманы күрделі етіп құруға болады. Сөз таптарынан басқа сөздерді қолдануға болады. Оқушылар өз беттерімен осы тапсырманы орындап көріңдер. Келесі ойын түстерді атау. Мұнда әр түрлі түспен жазылған сөздер көрсетілген. Ойынның шарты бойынша сөздерді оқымайды. Сөздерге қарап түстерді атайды. Мысалы, сөздердің түсіне қарап қызыл, көк, жасыл, қара, күлгін деп айтамыз. Бұл тапсырманы жылдам орындау керек. Келесі ойын тақ сандар. Бұл ойын уақытпен ойналады. Бала тақ сандарды тауып, қарындашпен сызып отыру керек. Баланың жас ерекшелігіне сай тапсырманың көлемін, сандардың құрамын көбейтуге болады. Бұл тапсырманы бірнеше оқушыға беріп, уақытты қосу арқылы орындатуға болады. Бірінші орындаған оқушы жеңімпаз атанады. Сандарды тап. Сандарды тап ойынында баланың жас ерекшелігіне сай, мысалы, 1-ден 30-ға дейін сандарды тап, немесе 1-ден 50-ге дейін сандарды тап деп балаға тапсырма береміз. Бала сандарды табу арқылы сандарды көрсетеді. Бұл ойын баланың көру қабілетін және жылдам ойланып шешім қабылдауға үйретеді. Сандарды тап ойынын интернеттен тауып, қағазға шығарып алып,
ойнауға болады. Назарларыңызға рахмет. Сіздермен бірге болған Нұржан Мырзашұлы.